Бүгін Күміс университеті жобасының алғашқы 30 түлегі оқуды аяқтады. Жоба аясында дәріс алғандарға оқуды аяқтағаны жөнінде сертификат табысталды. Енді олар Маңғаз өлке Маңғыстаудың тарихи жерлерін туристерге таныстырып, гид экскурсовод қызметін атқарады. Тақырыпты әріптесім Жансая Жанұзақ тарқатады. Осыдан 3 ай бұрын күміс жастағы 50 маңғыстаулық туристік курсқа қатысуға өтініш білдірді. Алайда 72 сағаттық сабақты 30 егде жастағы адам аяқтады. Солардың бірі Түркменбай Көкімбаев. 83 жаста болса да білім алуға жаны құштар ол экскурсовод гид мамандығын алып шықты. Енді алдағы уақытта шетелден келетін туристерге өңіріміздің тарихи мәдени орындары мен киелі жерлерін таныстырмақ ниетте. Біз үшін нелері курстары өте жақсы. Біз енді арала келіп, көп таныстарымен араласып отырмыз, адамдар өз замандастарымызбен араласып, сосын енді бізге қалай да үлкен адамдарға қозғалыс. Біз сол келіп кеткендің өзі бізге байда, жаяу жүрген. 66 жастамын, үйде отырдым. Осы Күміс университет бізге көп жақсы мүмкіндік берді. Бізге оқуға шақырып бізерді. Осында курс бітіріп, енді білімді осы пайдаланып, үйде отырмай, жұмысқа шығып. Бізде туристік фирмалар көп. Осы фирмалар маған ұсыныс берсе, мен жұмыс істей аламын. Қазақша да білем, орысша да білем, ағылша да үйреніп жатырмыз. Күміс университетінің алғашқы түлектері 3 ай бойы модульдік жүйе бойынша білім алды. Алдымен Маңғаз өлкенің киелі орындары этнографиясымен танысты. Кейін түрлі деректі фильмдерді көріп талқылады. Содан соң Қағба баба, Мақтым баба, Қаракөз, Сағындық, Ақшора, Белтұран, Қарағашты, Үштам, Кенті баба, Сұлтан үпі, Шақпақ атаға экскурсия жасады. Қазір олар 3 тілде гид бола алады. Экскурсоводтардың осы өңірде өте тапшы екендерін барлықтарыңыз білесіздер. Енді Маңғыстаудың тұрақтамудың бір тетіктері осы туризм саласы, қонақжайлық саласы болатын болса, біздің осы сакралды Маңғыстауды түсіндіре алатын, өзін жеткізе алатын азаматтар өте аз. Осы орайда тәжірибесі мол, бірақ өзінің бір серпіліс, қалай айтсақ, энергиясы бар азаматтарда осында бір қосымша қабілеттерді беру. Цифрлық платформалар арқылы өзінің дағдыларын қосымша жеткізу, тілдік дағдылар деген сияқты осы қысқа мерзімнің ішінде біз осы бастамасының аясында Күміс университеті концепциясын жүзеге асырған болатынбыз. Облыстық туризм басқармасы арқылы гид экскурсоводтар тізімі жасақталған, соның ішінде күміс жастағы түлектер де бар. Мамандарға сұраныс болған жағдайда басқармамен іскерлік ынтымақтастықта жұмыс жасайды. Айта кетейік, Күміс университет жобасы алда уақытта да жалғаса бермек. Жансая Жанұзақ, Амангелді Тұрахмет, Дидар.